Түркістан қаласындағы Райымбек Сейтметов атындағы сазды драма театрында жарамазан айтудан жарыс өтті. Рухани шараға аймақтың зиялы қауым өкілдері қатысып, сайысқа төрелік етті. Тағылымды шарада халық әндері шырқалып, ұлттық өнер ұлықталды. Поэзия оқуда ұмыт қалмай жырдан шашу шашылды. Жиында театр атарланы Райымбек Ноғайбайұлы жайлы жылы естеліктер айтылып, шәкірті Нұржан Төлендиев ұжымға қайта оралатын мәлімдеді. Айта кетсек, театрдың негізін қалаған Райымбек Сейтметовтің шәкірттері қазіргі таңда өзіндік қолтаңбасы бар тұлғаларға айналған.